екі айдан асып кетті бүйтіп отырғанына, топырақтың ішінде отырмыз, шығамаймыз далаға. Бұл күні түні шаң тозаңға малынып, техникалардың тасырлаған үнінен жүйкелері тозған тұрғындардың жанайқайы. Оңтүстіктің аптап ыстығында кешкісін терезесін ашып салқындай алмай қалғандарын айтпағанда, жазғы демалыста жүрген бүлдіршіндердің ойнайтын жері жоқ. Тау болып үйілген топырақ пен қазылған ордан қауіптеніп отыр. Шаштарым бәрі топырақ балдарым. Кішкентай ғана горкаға вообще ойнай алмайды. Горканың үстінің бәрі кір-кір шаң. Бала площадкада ойнау керек, бірақ невозможно ойнауға. Мына күніге төгіп жатыр. Мына 5-ші этаждың уровнімен біздікімен бірдей болып қалған. Кеше 5-ші этаждан түсіріп мен жібердім бұл кадрларды. Тоқта деп пока бақырылмағанша, ана қолмен сілтеді де артқа бұрылды, қайтадан трактормен жұмыс істей берді. Ал мынау шағын аудандағы бұрынғы апатты деп танылып, артынан бұзылған нөмір 24-ші мектептің орны, кейін білім ошағы басқа жерге салынып, бос жер аукцион арқылы саудаланған екен. Құрылысты кімнің жүргізіп жатқанын ешкім білмейді. Тіпті басында жүрген жұмысшылар да бұл сұраққа жауап бере алмады. Белгілісі, бұл жерде 9 қабатты 54 пәтерлі үй бой көтереді екен. Күнгі жалақында адам баласы мына істесең ақыға істеп жатқан адаммын. Фамилиясы атың? Фамилиясым не? Маты Бауыржан. Еңбекші аудан әкімдігі бұл жағдайды білетін болып шықты. Және тұрғындардан келіп түскен арызды қаладағы құрылыс барысын қадағалайтын мекемеге жолдапты. 2019 года от жителей дома. Бізге 17-ші шағын аудандағы нөмірі 18-ші үй тұрғындарынан арыздың келіп түскені рас. Бірақ біздің құзырымызға құрылыс нормаларын бақылау кірмейді. Сол себепті біз арызды қалалық құрылыс және сәулет басқармасына және мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасына жолдадық. Қаланың қақ ортасында қай мекеменің құрылыс жүргізіп жатқанын шенеуніктердің де білмейтіні қызық. Бірақ анықтап, заңды бұзған жағдайда шара көруге уәде берді. Нұрлан Күдерұлы, Дауран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.